12 жасқа толған балаларға арналған. Ассаламу алейкум, құрметті Маңғыстау телеарнасының көрермендері, назарларыңызды әдеттегідей түрлетіңіз бағдарламасы. Сіздермен бірге мен Рамазан Мұратбекұлы. 2023 жылы Қазақстан Республикасының ғылым және жоғары білім министрлігінің қолдауымен қазақстандық оқытушылар әлемге әйгілі Coursera онлайн платформасында өз дәрістерін енгізудің бірегей мүмкіндігіне ие болды. Бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы «Сакралды Маңғыстау жаһандық жүйегенді». Студиямызға келген қонақтарымызбен таныс болайық. Филология ғылымдарының докторы, профессор Бибайша Нұрдаулетова. Қош келдіңіз. Және де Шахмардан Есенов университетінің білім беру ресурстарын дамыту орталығының басшысы Асхат Жылқышбаев ағамыз. Қош келдіңіздер. Ал енді бүгінгі бағдарламада 25 минут бойы осы «Сакралды Маңғыстау» және де осы әлемге әйгілі Coursera онлайн платформасында өз дәрісіміз еніп, некей осындай мұққа барлығын енгізіп жатырмыз. Жалпы енді алғашқы сұрақ болсын. Асхат Мырза, осы «Сакралды Маңғыстау» танымдық курсы, яғни осы Coursera бағдарламасына қалай ендік, содан бастасақ? Жалпы Coursera платформасы жайында айтып кетсем, Coursera платформасы деген әлемге әйгілі Америка жасап шығарған жаппай ашық онлайн курстарды енгізілетін және оқытатын платформаның бірі. Оған жалпы аттары шулы Американың, Англияның, бүкіл әлемнің университеттері өз курстарын енгізілген. 140 миллионнан астам адам қатысуда, ода тіркелген. 12 мыңнан астам курстары бар. Өткен жылдан бастап, жаңа айтып кеткеніңіздей, ғылым және жоғарғы білім министрлігі курсерімен қарым-қатынас орнатып, біздің студенттерге сол курсерінің курстары қол жетінді болды. Енді қазір кезде біздің университет, Есенов университет төрт курс дайындалды. Оның біреуі Бибайша Ілиясовнаның «Сакралды Маңғыстау» деген курсы. Осы жылы енгізіліп, студенттерге қол жетінді болды. Иә, көп рахмет. Енді Бибайша апам, «Сакралды Маңғыстау» деп жатырмыз. «Сакралды Маңғыстау» танымдық курсы дегеніміз не, және де бұл жастарға не береді? Енді әңгіменің әлқиссасынан бастайық. Неге біз «Сакралды Маңғыстау» деп алдық осы курсымызды? Жалпы жаңа әріптесіміз айтып кетті, Асхат. Бұл бүкіл жаһандық платформа. Яғни онда әлемнің әрбір түкпірінде отырып алып, мысалы біз бір-біріміздің осындай ғылыми нәтижелерімізді көріп, өзімізге қолдана аламыз. Бізге қазір сондай мүмкіндік беріп отыр. Бұл платформаның бір ерекшелігі сол. Енді неге «Сакралды Маңғыстау»? Біз 2023 жылдарда, ол кезде енді білім және ғылым министрлігі, енді ол кезде министрліктің аты солай, сол министрліктің грантын жеңіп алдық, ғылыми жоба орындадық. Осы ғылыми жобамыздың тақырыбы Маңғыстаудың сакралды мәтіндері болды. Бұрын соңды, бұған дейін сакралды мәтін деген термин тек қана діни қолжазбалардың, діни кітаптардың мәтіндеріне байланысты қолданып келсе, біз алғаш рет сакралды мәтін деген терминді мүлде басқаша мағынада қолдандық. Енді Маңғыстаудың сакралды мәтіндері дегенде біз нені алып отырмыз? Жалпы сакралды деген терминнің өзі латын тілінен алынған. Жалпы әлемде бүкіл ағылшы, неміс, француз, жалпы әлемдік ғылымда сакрафай, сакрамет, сакрет деген терминдер қолданылады. Бұл терминнің мағынасы қасиетті, киелі, құрбандық шалу, зираттау деген сияқты мағынаны береді. Әрине, қазақ тілінде бұл терминнің баламасы бар, қасиетті, киелі деген сияқты алуға болады. Бірақ жалпы термин ретіндегі сакралды, бұл бүкіл әлемдік ғылымға ортақ термин. Оған бір жағынан бұл барлық уақытта қасиетті мен киелілік толық осы сакралды деген ұғымды бере алмауы мүмкін. Сондықтан біз осы сакралды деген терминді қалдырдық, аударған жоқпыз. Бірақ оны біз сол қасиетті киелі ретінде түсіндіре аламыз. Енді кез келген бір нысан
объект сакралды болу үшін оған қойлатын талаптар бар. Мысалы, соңғы кезде шетелдік қалымдардың әсіресе, шетелдік қалымдардың ортасында, әсіресе географтардың, филологтардың, тарихшылардың, этнографтардың ортасында осы сакралдыққа деген бір сұраныс оянды. Сакралдық деген бір өзекті тақырып қайналып кетті соңғы кезде. Сосын сакралды география деген кәдімгі үлкен бағдарламалар, жобалар орындала бастады, еңбектер жазыла бастады. Бірақ европалық қалымдардың сакралды нысандар тануы кішкене бізден басқашалау. Мысалы, олар табиғаттағы кезілген бір ерекше құбылыс, бір ерекше формадағы тауды көрсе, немесе бір сарқыраманы көрсе, немесе табиғаттағы бір тылсым ерекше бір нәрсені көрсе, соның бәрін олар сакралды деп есептейді. Ал біздің түсінігімізде сакралдық деген мүлде басқа ұғым. Сакралдылық ол қандай да бір тылсыммен байланысты. Оның астарында мистикалық ұғым бар. Және ол тек қана өзің сыртқы түрімен ғана ерекше болмау керек. Ол біздің ойлауымыздан тыс, біздің ақылымызға сия бермейтін иррационалды құбылыс. Және ол адамдарға қандай да бір жағынан үрейлі, бір жағынан адамдар соған арқа сүйеп, содан өздеріне бір энергетика алып, қорққан кезде, қуанған кезде соған табынатындай, сондай бір құбылыс болу керек ол. Ол табиғатта құбылыс болсын, ол басқа болсын. Ал енді біз үшін ең бірінші сакралдық деген ол әуле. Яғни біздің ата-бабаларымыздың жатқан жері, біз зират етіп баратын әулелер, біз үшін ең тылсым, ең жұмбақ нәрсе солар. Біз бірінші кезекте солар сакралды дейміз. Одан кейінгі сакралды, мысалы, Маңғыстауда 360 әуле сакралды, жерасты мешіттер сакралды, тіпті сол таңбалы тастар, сармат алан кезеңдерінен бері сақталып бізге жеткен таңбалар, рулық таңбалар, символикалық таңбалар, петроглифтер, солардың барлығы сакралды деп есептейміз біз. Тіпті жыраулар поэтикасы, сыпыра жыраудан тін тартып осы 20-шы ғасырға дейін жеткен жыраулық дәстүр екінің қандай да бір басқа халықтарда жоқ. Сондықтан да бұл да сакралды, көріңіз бе? Сонда сакралық деген ұғым өте кең ұғым. Енді сакралды Маңғыстау бұл осы пәнді жазу жөнінде бізге идея ұсынған негізі біздің ректорымыз Берік Бақытжанұлы, себебі ол айтты, Бибашелясына осы сіздің ғылыми жобаңыз, соның нәтижесінде біз монография жаздық, фильм түсірдік, бірақ ол монографияның екінің бір оқи алмайды, екінің бір түсіне алмайды, оған қол жетімді емес. Неге жалпы көпшілікке түсінікті қылып бір оқулық па, оқу құралына сондай жазбасқа деген ұсыныс айтты, содан кейін біз осы сакралды Маңғыстау деген оқу құралын жазуға кірістік, кейіннен оны біз үлкен осындай онлайн курсқа айналдырдық. Бұл онлайн курс 7 модульдан тұрады. Енді сакралды Маңғыстауды басынан бастап, мағынасынан бастап түсіндіріп айтып жатырмыз. Жаңа айтқандай таңбалар, жерасты мешіттерінің барлығы осы сакралдыға жатады. Енді жаңа айтып кеткеніміз шетелдік курсер платформасына біз қалай ұсыныс тастадық, бізге қалай ұсыныс келді. Жаңа Асқат айтты ғой, 2023 жылдан бастап ғылым және жоғары білім министрлігі курсерамен келісім шартқа отырып бізге осындай мүмкіндік жасады. Сөйтіп 2023 жылдың өзінде 152 қазақ және орыс тіліндегі онлайн курстар дайындалып мана платформаға енгізілді. Ол жерде манағы оған дейін мысалы енді қазақ тілді студенттер үшін манағы шет тіліндегі курстар қазақшаға аударылып беріліп келді. Ендігі ары қарай манағы орыс тіліндегі, қазақ тіліндегі онлайн курстар ағылшын басқа да тілдерге аударылады. Аударылып та жатыр. Және аударылғанда да біз жай ғана тек жолма-жол аударма түрінде емес, оны кәдімгі жанды түрде оқып, мана киноларда аударып тұрады ғой. Сол сияқты қылып жанды дауыспен аударатындай деңгейге жетеді деген нелер бар. Болашақта сондай ұсыныс бар. Енді біздің сакралды Маңғыстау бүкіл әлемдік деңгейдегі осы салаға қызығушылық білдіретін адамдарға арналады деп ойлаймын. Оның ішінде тарихшылар бар, этнографтар бар, теологтар бар, филологтар бар, туристер бар. Тағы да сөзің ретінде айта кетейін, біз осы
сакралды маңғыстау курсын негізінде біз күміс университет ұйымдастырдық. Яғни зейнеткер жасындағы адамдар жұмыссыз бос қалмау үшін оларға бір қандай да бір қосымша қызметпен айналысу үшін, білім беру үшін сондай күміс университет деген бізде курс ашылды. Жақсы бағдарлама болды ол. Соның бір несі, бір пәні осы сакралды маңғыстау. Яғни олар маңғыстауға келген туристерге жол көрсетіп, манағы сакралды орындарға барып, соның мән мағынасын түсіндіріп бере алады. Сондықтан да бұл бүкіл туризмге де қатысы бар. Бұл шетелдіктердің қазір осы маңғыстауға деген ықылас өте күшті. Жыл сайын біз қаншама туристердің келетінін көріп жүрміз, әсіресе итальяндықтар. Қатты қызығушылық білдіреді біздің жаманағы жерасты мешіттерімізге, басқа да сакралды орындарымызға. Болашақта бұл курс орыс және ағылшын тіліне аударылып ұсынады деген неміз бар, үмітіміз бар. Осы платформамызда MOOC енгізіп жатырмыз дедік. Осы MOOC сөзін ашық толық айтып берсек, себебі онлайн түрде жеткізу. Бұл курстар енді пандемиядан басталу жалпы, пандемия кезінде онлайн деген түсінік өмірімізге енді. Ол онлайн сатып алу, онлайн переводтар жасау, енді онлайн оқуға көштік. Мысалы, батыста, Европада онлайн оқу бұрыннан бері бар. Бізінде министр қайта-қайта айтып жатыр, онлайн оқиық курстарды егелейік, қол жетейік деп. Онлайн оқығанда, мысалы, бағдарламалау курстарын оқыса студент, ертең ол сертификат алады. Сертификат, курсеран сертификаты болғандықтан, ол ертең Европаға, Азияға, басқа мемлекетке жұмысқа барса да, сертификат үлкен көмегін көрсетеді. Демек, екі маман арасында, егер конкурс болатса, екі бірдей деңгейде болса, онда курсерлерінің сертификаты егерген алған бала, оның айтқан шансы көбірек болады. Ал жаңағы біздің университет бойынша айтсақ, алдымен енді бұйырса курсерлерге енгізетін курстарымыз одан ары көбейет, санында көбейет. Ал осы бірінші курстарды ерекше курстарды енгіздік. Мысалы, біріншісі Маңғыстауды әлемге таныстыру. Одан кейін қоғамдық қызметтен курстар бар. Одан кейін жұмсақ және қатқыл дағдыларды ашу адамдарда сондай курстар бар. Скиллфолия деген. Алдымен содан бастадық. Енді келесі жылы басқа да сабақтарды, мысалы арнаулы сабақтарды, бағдарламалау болсын, мұнайшылардың сабақтары болсын. Мысалы, онлайн курстар дейміз, онлайн тәжірибелік сабақтар дейміз. Бір жақсы жері, мысалы, мұнайшыларда дейік, оларда тәжірибе жұмыстарды өте қиын өткізу тәжірибеге бар. Өйткені ол жақта демек, процесс жүріп жатады, қауіп бар студенттерге. Одан, мысалы, осы жылы бағдарлама енгізейік деп жатырмыз. Онлайн түрінде VR-HK дейміз, оның бәрі онлайн курстарға жатады. Өйткені бағдарлама ретінде енгізіледі сол курсының ішіне. Мысалы, өртті сөндіру дейік, платформада жұмыс жасау дейік, оның бәрі VR-HK кегеннен кейін, енді оның адамы көбісі біледі, жалықтан да арайды. Кәдімде қолмен шланг болсын, шлангтан кейін жаңа өрт сөндіру балоны болсын, қайсын пайдалануға болады, қайсын отты сөндіру кезінде әсері тиімдірек болады. Болашақта сондай курстарды енгізуге жоспарлап отырмыз. Бір сөзбен MOOC ол жаңа оқу формат деп алсақ болады. Білім берудің жаңа бір формасы, жаңа жүйесі деп айтуға. Енді сакралды маңғыстау курсы деп жатырмыз. Бұл курсқа жаңа өзіңіз айтқандай, күміс курсымызда зейнеткерлеріміз қатысты. Енді кезекте, қазіргі біздің осы курсымызға кімдер қатыса алады? Жалпы осы курс, осы сакралды маңғыстау деген бізде пән бар. Өткен оқу жылынан бастап, манағы біздің жобамыз аяқталды, сосын ол нәтижесін ұсындық. Енді әрі қарай оны біз
оқу процесіне енгізу деген нәрсе. Мысалы, ғылым. Ғылым еш уақытта оқша өз-өзімен қалмау керек. Ол я өндіріске енгізілу керек, я оқу процесіне енгізілу керек. Немесе ол оқу процесіне енгізіліп, сол арқылы өндіріске енгізілу керек. Енді біздікі іргелі ғой, қолданбалы емес, іргелі біздің ғылыми нәтижелеріміз. Сондықтан біз оны оқу процесіне енгіздік. Қазіргі таңда екі түрлі пән бар. Біреуі сакралды Маңғыстау деген, бүкіл университеттің мамандықтарына өтеді. Екіншісі Маңғыстаудың сакралды мәтіндері, ол филологтарға өтеді. Енді сол студенттер менен кәдімгі бетпе-бет офлайн түрде дәріс алып жүр қазіргі таңда. Енді болашақта олар менің мана берген дәрістермен қосымша манағы курсерадан да өте алады олар. Мысалы, бізде сондай мүмкіндіктер жасауға болады ғой. Мысалы, басқа вуздан ауысып келеді, жаңадай пәндердің айырмашылығы шығады. Сол кезде ол, мен оны қайтадан оқытып жатпаймын. Енді ол манағы курсерадан өтеді де, содан ұпайларын алып, сол арқылы уже келесі неге соны оқыған болып есептелінеді. Осындай да мүмкіндіктері бар. Бұл жалпы қазіргі таңда студенттерге қолжетімді болады біздің студенттерге. Ал жалпы кез келген адам осыған қызығушылық білдіретін болса, манағы курсера базасына тіркеліп, платформаға тіркеліп, содан кейін жаңағы өзінің бір сумасы бар, төлейтін, соны төліп, ақылы түрде оқи беруіне болады. Және сертификат алады. Енді өз еркімен деп жатырмыз. Жалпы қазіргі жастардың осы қызығушылығы қалай біздің тарихи жерлерге деген, зерттеуге деген? Дұрыс. Бізде мен өзім осы Маңғыстау мен Үстірттің жаңағы сакралды орындарын таңбалар, мана қабір басындағы таңбалар, эпитафиялар, мана жерасты мешіттерін зерттеп бірнеше проектілерге қатыстым. Соның ішінде осы жергілікті жобаларда болды, манағы министрліктің де жобалары болды. Сонда 2018 жылдан бастап 2023 жылға дейін мен 6 рет экспедиция ұйымдастырыппын, өзім жетекшілік етіп. Ол экспедицияға тарихшылар, этнографтар, теологтар, фольклортанушылар, небір ғалымдар, тіпті архитекторлар, археологтар қатысты. Олар және Түркиядан, Ресейден, Әзербайжаннан, Қазақстан беделді университеттерінен қатысып отырды. Сол біз мына курсымызда солардың видеоматериалдарын қолдануға тырыстық. Мысалы, мына сакралды Маңғыстау деген біздің соңғы экспедициямызға Қазақстанға танымал, тіпті Қазақстанға жалпы шетелге танымал этнограф, тарихшы Жамбыл Артықбаев деген ғалым бар. Өте танымал адам, оның бәрі жақсы біледі. Сол ғалым қатысты, сол кісінің ғылыми ұсыныстары, ғылыми пайымдауларын қолдандық осы неге сілтеме бере отырып. Сосын Бекболат Төлеген, таңба танушы, осы Маңғыстаудан шыққан, қазір енді Астанада қызметте, өте керемет ғылыми потенциалы жоғары сондай тұлға. Өзіміздің Нұрлан Құлбай, міне осы сияқты Сайфолла Молдаған ағатұлы араб, парсы, шағатай бірнеше тілдерді біледі. Міне осы сияқты мықты ғалымдарды қатыстыра отырып экспедиция жасадық. Осы экспедицияның видеоматериалдарын біз манағы сабағымызға қолдандық. Сонда ана видеоматериалдарды көріп отырып студенттер, мә, біздің Маңғыстауда осындай жер бар ма? Мә, мынау керемет екен ғой, біз неге бармаймыз деп қатты қызығушылық білдіреді. Шынын айтқанда, біздің балаларымыз Маңғыстауды білмейді. Енді осы сакралды Маңғыстауды көре отырып, манағы видеоларды көреді, суреттерді көреді, дәрісті тыңдайды. Сол кезде олардың Маңғыстау туралы, тек қана бір Маңғыстау емес, жалпы қазақылық, оның танымы, бүкіл танымдық білім, сол туралы ұғымдар кеңейеді, сұрақтар қояды. Өздері бір-біріне сұрақтар қойып, жаңа талас нелер болады. Міне сондай. Сондықтан да бұл студенттер, жастар үшін өте қызықты болады деп ойлаймын. Жастардың қызығушылығын айтып жатырмыз. Жаңа әңгімеңізде 6 экскурсия ұйымдастырдым дедіңіз. Экспедиция. Экспедиция ұйымдастырдық. Сол экспедициямызда біздің жастарымыздың, яғни студенттеріміздің қызығушылығы барлығы сол жерден көрініп жатыр. Студенттер де қатысты ол экспедиция. Енді жаңа айтқандай, осы бұл курс алғашында қазақ тілінде жастарымызға ұсынылды. Алдағы уақытта халықаралық деңгейге тарату жоспарда бар ғой. Орыс және ағылшын тілдеріне аударылу жоспарда бар. Енді бұл жерде жаңа өзіңіз айтқандай таңбалар, ру тайпалық таңбалар деп жатырмыз жалпы. Таңба, осы таңбаның пайда болуынан бастасақ әңгімемізді. Оның пайда болуынан бастасақ өте әрге кетіп қаламыз.
жалпы таңба деген, мысалы, рулық таңбалар, ең бірінші қалай пайда болды дегенде, ол неолит кезеңінен пайда болған екен. Жамбыл Артықбаевтың айтуы бойынша неолит кезеңінен пайда болған. Себебі неолит кезеңінде адамдар жылқыны қолға үйреткен. Енді жылқы бұл жеке тайпалардың, рулардың басында солардың меншігі болды ғой енді. Сөйтсе жылқыны басқа малға қарағанда тез өрістен тез кетіп қалады, алысқа ұзап кетеді. Сол кезде бір рудың жылқысы екінші рудың жылқысымен алмасып кетеді. Сол кезде не істеу керек? Манағы әркім өзінің меншігіндегі жылқыны белгілеу үшін таңба соққан. Әр рудың өзінің таңбалары болған, сол таңбаны жылқыға соққан. Сөйтіп ең бірінші таңба белгілі бір рудың тайпаның меншіктілігін білдіру үшін пайда болған. Әр тайпаның өзінің таңбасы болған. Кейіннен енді жерге деген талас пайда болды ғой. Енді жер, ана жерде сол бір қандай да бір бұлақтың, құдықтың басында, немесе тау тастың қасында қандай да бір белгілі жер болса, сол жерге таңбаларын соғып отырған. Одан кейін біздің ата-бабаларымыз істеген. Мысалы, сіз мына Маната деген жерге барып қарасаңыз, Манатада көп деген ескі қорымдар бар. Сол қорымдарда кәдімгі жақпар қара тастардан салынған құлптастар да бар. Құлптастар жатыр. Ол құлптастарда ешқандай адамның аты жоқ, тек таңбалар тұр. Таңбалар. Неге? Сол таңбалар ол жер біздікі дегенді білдіреді. Яғни мана қайтыс болған рудың көсемі, ол ана дүниеге кеткенде де өзінің манағы руына, тайпасына қызмет жасап жатыр. Мана жер біздікі деп өзінің кейінгі ұрпағына ана жерді таңбалап жатыр. Енді оның ұрпағы келеді, айтады, міне біздің ата-бабамыздың таңбасы тұр ғой, яғни бұл жер біздікі. Яғни таңба ең басында меншіктілікті білдіруді пайда болған. А одан кейін символикалық таңбалар, зооморфты таңбалар, космогониялық таңбалар деген бар, оның барлығы алғашқы адамдардың ұғым түсініктеріне пайда болған. Адамдар аспанға, күнге, айға табынды. Сосын сол табынған өздерінің бір керемет санаған ұғымдарын олар жартастарға сызды. Сөйтіп қазіргі уақытқа дейін, мысалы, жартастардағы күнбасты адамдар, жылқының, түйенің бейнелері, неше түрлі петроглифтер, жыланның суреттері, соның барлығы алғашқы адамдардың ұғым түсініктерін білдіреді. Олардың сол кезде өмірінен хабар береді. Не символикалық таңбалар деген осы. Сіздердің бейне материалдарыңызды енді қазір әлеуметтік желі дамыған, YouTube желісінде, Facebook желісінде көріп жатамыз. Осы Маңғыстау мен Үстірт бойындағы тастарда жылқы бейнелері бар дедіңіз. Сол бейнелер туралы айтып берсек. Жалпы Моңғолия, Алтай жақтағы тастарда сақталған, өте ерте кездегі нелер сақталған. Біздің жыл санауымызға дейінгі кезеңдегі таңбалар сақталған. Ол таңбалар өте қызық, олардың астары өте әрде жатыр. Күн басты адамдар деп айттым ғой. Ал енді біздің Маңғыстаудағы таңбалар, енді Бәйті ғибадатханасынан өте ежелгі таңба табылды. Ол жаңа күнге табынушылықпен байланысты. Ал енді қазіргі біздің көріп жүрген қабір тастардағы, манағы құлптастардағы, сосын кесенелердің қабырғаларындағы таңбалар, біздің көріп жүрген таңбаларымыз, ол кейінгі кезеңдегі таңбалар деп айтуымызға болады. Орта ғасырдан бері қарай таңбалар. Әсіресе мынау қазақ кезеңіндегі құлптастардағы таңбаларда басқалары қарағанда түйе мен жылқы көп. Неге? Енді ол түйе түсінікті ғой, енді жылқы деп отырғанымыз ол біздің жаугершілік немізбен байланысты, рухымызбен байланысты. Соның ішінде мына кіші жүз тайпасы, Адай тайпасы ол жауынгер тайпа. Олар айтады ғой, яғни манағы Адай немесе жалпы қазақ аттан түссе, оның бүкіл күшінен кетеді, күші кетеді оның. Яғни ол қай уақытта аттың үстінде ғана ол мықты жауынгер болады, батыр болады, ол аттан түссе оның күші кетеді дейді. Яғни жылқы біз үшін ол бір жағынан біздің жауынгерлік рухымызбен байланысты. Екінші жағынан ол неге қабірлерге салады? Көбінесе қабірді қарасаңыздар, андай жалы жоқ, сондай құйрықтарда сыпырғыдай, сондай жылқылардың суреттері тұр, және көбінесе айғырдың сурет салады. Айғыр деген ол атавизм, яғни өсу, өну, көбею дегенді білдіреді. Манағы өлген адамның ұрпағына көбейсін, өсіп өнсін деген жаңа тілек бір жағынан. Екінші жағынан жылқы мен түйе о дүниенің символы екен. Сонда ана дүние мен мына дүниені байланыстырушы символ екен ол. Сондықтан да мысалы мынандай ұғым бар қазақта.
ерте кезде енді машина көлік болмаған кезде қайтыс болған адамды түйеге салып апарып жерлейді екен. Сол кезде түйенің екі құлағын таңып тастау керек. Неге? Себебі адамды жерлегеннен кейін 40 қадам аттағаннан кейін манағы адамды қабірде жауап алушылар келген кезде адам қорқып, рухы қорқып, шошынып шыңғырады екен. Сол кезде оны түйе естиді, адамдар естімейді. А оны естіген түйе жынданып кетуі мүмкін деп екі құлағын байлап тастайды екен. А сол сияқты жылқы да о дүниенің символы. Себебі ерте кезде қандай да бір тайпаның көсемі қайтыс болған кезде оның басына әкеліп сол жерге жылқыны құрбандыққа шалатын болған. Ондағы себеп ана дүниеге барғанда осы жылқыны ол мінет деген сөз. Ал сарматтардың жаңағы нелерін қабірлерін ашқан кезде оларда жаңа сармат көсемдері мен жылқыларын бірге көмгендігін білеміз, күні кешеге дейін сондай қорғандардан шықты ғой. Ол да сол түсініктен, яғни ана дүниеге барғанда осы жылқысын арға да мінеді. Енді ол кейіннен мұсылман дініне келгеннен кейін оның басына жылқыны басына барып шалуға болмайды, жаңағы бейнесін қоюға болмайды, бірге көмеге болмайды. Енді не істейді ары қарай? Енді ол манағы жылқыны адам өлгеннен кейін оның мініп жүрген жылқысын неге үйірге жібереді, манағы оны қаралайды, яғни жаңа тұлдайды. Кекілін кесіп сайды, жалын кесіп сайды, құйрығын кесіп сайды да, бұл енді тұлат дейді де, оны үйірге жіберет, бір жылға дейін ешкім оған мінуге болмайды, пайдалануға болмайды, бір жылдан кейін оны әкеліп бана қарасына, асына сояды. Міне сол да баяғы ерте замандағы сақ сарматтардан қалған түсініктің бір ізі деп ойлаймыз. Яғни мұсылман дініндегі ұғым түсінікпен астасып кеткен деп. Иә, көп рахмет. Құрметті телекөрермен, студиямызға келген қонақтарымызға қояр сұрақтарыңыз, сауалдарыңыз болса, төмендегі телефон номері арқылы қоңырау шалып, немесе WhatsApp желісі арқылы сұрақтарыңызды жолдасаңыздар болады. Ал ендігі кезекте жаңа айтып жатырмыз, таңбалар жалпы екіге бөлінеді дедік. Негізгі таңбалар, қосымша таңбалар. Сол туралы айтып берейікші. Қосымша таңбаларға біз рулық таңбалар туралы айтып отырмыз ғой, бұл жалпы таңба деген мағынасы кішкене көбірек те, мысалы символикалық таңбалар десек ол мүлде басқаша болып кетеді. Ал енді рулық тайпалық таңбалар десек, иә, олар оларды екіге бөледі, ғалымдар қазіргі кезде солай айтып жүр. Мына былай ғой, мысалы кіші байылы да, байылы, сол байылыдан адай басқа да рулар тарады ғой енді, сосын мына байылының өзінің таңбасы болды. Кейіннен ол енді өзінің балаларына енші беріп шығарған кезде оларға таңба береді. Таңба өзінің негізгі таңбасына қосымша тағы да бір элементті қосады да, сөйтіп оларға бөліп-бөліп таңба береді. Мысалы, бір негізгі ұрудың таңбасы, о басындағы таңба, ол қарапайым болады. Дүңгілік болуы мүмкін, бір таяқша болуы мүмкін, сондай қарапайым болып келеді да. Енді кейіннен ол таңбалардан тағы да таңбалар бөлініп шығады ғой. Тайпалардың рулар, ол рудан тағы да кіші рулар бөлім шыққан кезде манағы таңбалар күрделенеді. Яғни неғұрлым кейін пайда болған таңбалар күрделірек болады, неғұрлым бұрын пайда болған рулардың таңбалары олар қарапайым болады. Мысалы, осы Маңғыстауда көп кездесетін таңбалардың бірі оғыз таңбалары, соның ішінде Баяндүр деген таңба бар, Баяндүр деген оғыздың бір тайпасының таңбасы бар, ол өте күрделі. Былай қарасаңыз, мынандай бір жатқан бы сияқты, мынандай бұны бүйтіп қапталдан жатқызып қойыңыз, сол Баяндүрдің таңбасы мынандай б болады да, еще тағы да былай кетеді. О басында ол бір таяқша болды, кейіннен ол төрт таяқша болды, одан кейін оған мынандай таяқша қосылды, тағы да былай таяқша қосылды, былай таяқша қосылды. Көрдіңіз бе? Сонда бұл неғұрлым бір рудан екінші ру шықса, соғұрлым оның да таңбасы күрделене түседі деген. Сонда екіге бөлінеді деген бірінші қарапайым таңбалар алғашқы, сосын кейін шыққан күрделі таңбалар деп бөлеміз ұрлық таңбаларды. Иә, біздің Маңғыстауымызда осы оғыз қыпшақ таңбалары бар ғой. Иә, иә, иә. Маңғыстауда оғыз таңбалар өте көп. Біз енді оғыздар дегенде Маңғыстауға келген оғыздар ерте оғыз кезеңі, сосын кейінгі оғыз кезең деп бөлеміз. Соның ішінде негізінен бізге сақталып жетіп отырғаны, біздің танып оқып отырғанымыз орта ғасырлық оғыздар, оғыздардың таңбалары. Енді салорлар, баяндүрлер, баяттар, шевни, қарүйлі, осы сияқты таңбалар өте көп кездеседі. Солардың ішінде мына баят, баяндүр, сосын шәуілдір таңбалары көп кездеседі. Маңғыстауды көбірек жайлаған. Сосын біз көбінесе ойлаймыз, бір ерекше таңба көрсек, біз түркімендердің таңбасы деп айту қалыптасқан. Шын мәнісінде манағы айтып отырған Егдір, Шәудір деген оғыздың тайпалары кейіннен
түркмен деген рудың, ой, жаңағы, ұлттың, халықтың пайда болуына, соның этно генезіне қатысқан. Яғни, бір кезде олар бөлік-бөлік тайпа болып жүрді де, енді кейіне олар бір ұлттың құрамына кіріп кетті. Сондықтан да біз оны, мынау түркменнің таңбасы деп бірыңғай айтуымызға болмайды. Ол түркменнің емес, түркменнің құрамында болған манағы егдір шәудірлердің таңбалары болуы мүмкін. Сосын бізде тағы да көп кездесетін дүңгілік таңбалар бар, оны біз күн таңбалар дейміз. Олар қожалардың таңбасы, қожалар. Яғни бұл қожалар барлық ұруда, барлық жүзде бар ғой. Міне солар, соларда сақталған мына дүңгілік таңбалар, күн таңбалары. Сосын шөміш таңбалар көп сақталған бізде. Сосын адайдың жаңағы жебе таңбасы, оқ таңбасы көбірек сақталған. Міне осындай таңбалар бізде өте көп. Иә, енді қазақ даласы таңбасы тастар бойынша әлемде нешінші орында тұр қазіргі таңда? Иә, әлемде екінші орында деп айтуымызға болады. Мынау орталық Қазақстан сол жақта өте көбірек сақталған, бірақ таңбалар жөнінен Маңғыстау екінші орында тұр. Жалпы әлемдегі таңбалар жөнінен Қазақстан екінші орында тұр. Ал Қазақстанда ең таңбалар көптігі жөнінен Маңғыстау алдыңғы орындары тұр деп айтуымызға болады. Жаңа айтып кеткендей, бұл жерде оғыздардың таңбасы, қыпшақтардың таңбасы, қазіргі қазақтардың бірнеше жүздің, кіші жүздің, орта жүздің, ұлы жүздіңде таңбалар кездеседі. Тіпті ежелгі руникалық жазуларға ұқсас таңбалардың да бізде бар екендігі анықталып отыр. Енді осы ретте жалпы Маңғыстауда петроглифтер жиынтығы, жаңа енді өзіміз білетін көптеген жерлер бар. Соған қатысты осы айрақты таңбалар жиынтығын айтып жатырсыз. Осы айрақты таңбалар жиынтығын кім жазды? Осы айрақты, Қарыл Бас айрақты өте көп. Осындай, енді кезінде оны Бекболат Төлеген зерттеп, ол туралы жүйе-жүйеге бөліп, анықтап, 13 жерде осындай таңбалы тастар жиынтығы бар екен деп, оған энциклопедиялық тастар деп ат беріп, түбегейлі зерттеген сол Бекболат болатын. Өте керемет жаңалықтар ашты Бекболат үшін айтқанда. Біз сол Бекболаттың деректерін өзіміздің еңбектерімізге пайдаландық. Жаңа ғылыми жобаны бірге орындадық, бірге экспедицияларда жүрдік. Енді жаңағы сіз айтып отырған таңбаны алғаш рет Медоев, Алан Медоев зерттеген, ол туралы арнайы монография жазған. Сол кезде әлі ол өшіп кетпей тұрған кезде суреттерін суретке түсіріп алған сол таңбаларды. Өте қызық жұмбақ таңбалар бар. Манағы керемет жабайы түйелер, жабайы жылқылар. Сосын біз бірде бір жерде бұқа өгізді көрген жоқпыз. Сол Алан Медоевтің салған суретінде бұқалардың суреттері. Сосын оны жаңа арба жеккен, ондай нәрсе біз кейін кездескен жоқпыз. Бірақ өкінішке орай сол Алан Медоевтің түсіріп алған суреттері қазір кезде өшіп кеткен. Ондай деңгейде біз оны көре алмаймыз дәл сол күйінде. Бірақ Алан Медоев осын зерттеп, оған монография арнап, оның суреттерін бізге қалдырып кетті. Өте керемет. Ол кісі ерте қайтыс болып кетті. Өзінің осы бастаған жұмысын соңына дейін жеткізе алған жоқ. Ол кісі Маңғыстауда өте ерте кездегі адамдар өмір сүрген, солардың тұрақтары бар деп манағы таңбалар арқылы дәлелдеген. Бірақ енді оны әрі қарай жеткізіп дәлелдеу әлде де соңына жеткен жоқ. Әлде де зерттеу қажет. Енді студиямызға қоңырау шалып жатырған көрермен бар. Қайырлы күн. Қайырлы күн. Менің сұрағым. Ассалаумағалейкум. Иә. Егдір шәудір деп. Егдір шәудір деп бізде де жердің аты. Біздің осы шығыс территориясында. Ал егдір шәудір деп айтып отыр, біреулер түркмендердің таңбасы дейді. Түркмендердің. Ал енді сол бізде тағы жерлер бар. Жер аты мысалы Шивір, Шитпе, Шайыр деген. Бұл қазақтың сөзі емес қой. Осы жағынан түсініктеме бере алар ма екен енді зерттеушілер ғой. Иә, көрерменнің сұрағын түсіндік, иә? Иә. Егдір, рахмет сұрақ бергеніңізге. Егдір шәудір деп, бұл жаңа мен айтып кетіп отқаным сол ғой. Түркменнің тайпалары деп бір жақты айтуға болмайды. Ол ар жағында оғыз тайпалары, бірақ кейіннен сол түркмен деген халықтың, ұлттың пайда болуына, сол этногенезіне осылар араласқан. Оғыздың бірнеше осындай тайпалары кейіннен сол түркмендерді қалыптастыруға қатысқан. Сондықтан да бұл тайпаларды, бұл таңбаларды бірыңғай түркмендердікі деп айта алмаймын. Себебі ол түркмендердің Маңғыстауға келген кезең, бергі кезең, а бұл анау орта ғасырлық
кезең, тіпті оның ар жағынан бізге сақталып жеткен таңбалар болып табылады. Егдір, жаңағы егдір шәудірге байланыстыр айтып жатырсыздар. Я, оғыздар Маңғыстауды мекендеді. Осы Маңғыстауды мекендеп, одан кейін әрі қарай олар осы Маңғыстаудан жан жаққа кетті. Оған әртүрлі тарихи себептер болды оғыздардың Маңғыстау тастап кетуіне. Одан кейін басқа да тайпалар келді бұл жерге. Бұл туралы Әнес Сарайдың адай тарихында өте жан жақта айтылады. Әнес ағам айтады, тіпті біздер Маңғыстауға келген оғыздар тек қана оғыздар деп қоямыз, шын мәнісінде олар құздар және оғыздар болып бөлінді. Олардың сенімінде жаңағы салт дәстүрінде айырмашылықтар болды деп те көрсетеді. Және олардың іздері бізде сайрап жатыр. Таңбаларында сайрап жатыр, тарих ескерткіштерінде сайрап жатыр, құлыптастары жатыр. Сонымен бірге олардың атынан қалған манағы жер су атаулар, яғни біздің топонимдерімізде де оғыздық топонимдер сайрап жатыр. Біз осы жөнде қазір біздің қазіргі жасап жатырған ғылмей жобамыз, біз тағы да жоба ұтып алдық. Ол жобамыз Маңғыстаудың тарихи топонимдер деп аталады. Біз осы жоба бойынша жақында ғана Әзірбайжанға, сосын Түркияда болып келдік. Сонда біз таңғалғанымыз, мысалы бізде Орпа деген, біз шағын тайызды құдықтарды бізде Орпа дейді ғой. Ал Түркияда Орфа деген кәдім қаланың аты бар. Шаңлы Орфа дейді. Сонда Орпа деген сөз бізге анау оғыздық кезеңнен бері қалған. Себебі біздің барған жеріміз Кастамону деген жер, алғашқы оғыздардың бар табан тіреген жер екен Түркиядағы. Сонда біздің қазіргі қолданып жүрген көп деген атауларымыз сол Түркиядан, Әзірбайжаннан табылып отыр. Енді жаңа сіз айтып кеткен шайыр, тағы да атауларды айтып жатырсыз ғой. Бұл туралы шебір, шетпе. Бұл әрине біздің қазіргі қазақ тіліндегі, қазіргі қазақ тілінің сөзі емес. Ол көне сөз, тарихи сөз. Енді ол оғыздық сөз бе, оның ар жағындағы тіпті көне арийлық сөз бе, оның бер жағындағы алаңдардан қалған сөз бе, енді Маңғыстауға жеті жаңа жұрт келіп, жеті жұрт кеткен дейміз ғой. Әртүрлі тайпалар келді, қоныстанды, олар өздерінің қалай болғанда да іздерін қалдырып отырды бұл жерге. Сондықтан да біз қазір ол туралы әрине пікірлер өте көп, ол маған дейін де зерттелген. Ол топонимикаға байланысты көптеген еңбектерде айтылған. Ол туралы Серікбол Қондыбай да айтты, Бейбатбай Көшімова да айтты. Тіпті Жанұзақов сияқты көп деген осы топонимдер зерттеп жүрген адамдар айтқан ол туралы. Сондықтан менің пікірім былай еді деп мен оған айтпаймын. Бірақ біз алдағы уақытта бұны тағы да зерттеп жатырмыз. Бізге дейінгі айтылған пікірлер нақты дұрыс па, дұрыс емес па? Біз соған ары қарай соны жетілдіру үшін, соған түсініктеме беру үшін қазір жұмыс жасап жатырмыз. Біз үлкен анау түрік тіліндегі көне түркілік сөздіктерменен, көне түрік тіліндегі жазылған кезіндегі жаңағы жазбалармен, көне жазба ескерткіштермен айналысып, соларды зерттеп барып, біз қорытынды пікірімізді айтамыз. Қазір бұл проект енді ғана басталды. 25-ші жылы аяқталады. Сол кезде біз өзіміздің нақты ойымызды бұл туралы айтатын боламыз. Иә, қорытынды жасалған соң сол кезде белгілі болады. Біз қазір асығыс пікір айтпауымыз керек. Себебі жер деген жердің аты сол жердің қаты дейді ғой. Яғни бұл жердің тарихын, шежіресін білдіреді. Бұл жерде кімдер тұрды, қалай тұрды, ол атты кім қойды? Соның барлығын біз тарихи тұрғыдан анықтап алмай, асығыс тек қана ол сөздің құрамына қарап, мынау шай, ыр деген сөзден тұрады екен, жаңағы ыр деген су екен деген сияқты бір асығыс пікір айтуға болмайды бұл жерде. Ғылым деген нәрсе өте көп ізденісті қажет етеді. Және ол нақты деректерге сүйенуді қажет етеді. Ал ауызекі болжамдарға сүйеніп, не айтуға, қорытынды сөз айтуға болмайды. Иә, енді әңгіме барысында Маңғыстаудағы айрақты, манатаны айтып жатырмыз, осы жығылған жер туралы. Енді жығылғанды көп жастар ауызша білгенмен, барып көрмеген жастарымызда өте көп. Осы жығылған жерінің зерттеуі туралы айтып берсек. Жығылған тауы, атының өзі өте керемет жалпы. Мына жер су атауларын қойларының өзі қызық қой. Мысалы жығылған, манағы тау, таудың жығылған деген құлау деген сөз ғой. Сол атауының өзі өте кереметті бұл. Енді бұл тау неге жығылған аталды? Бұл жығылған деген сөз енді кәдімгі қазақтың өзінің жығылған деген сөзіне шығып тұр ма? Әлде ол о басында бір басқаша бір сөз болып, қазақтар кейіннен өзінің атын ыңғайлап өзгертіп алды ма? Егер ол қазақтың кәдімгі жығылған деген сөзі болса, оның астарында қандай мән мағына бар? Кез келген сөздің, кез келген атаудың өзінің шежіресі бар, өзінің тарихы бар, өзінің аңызы бар. Міне сондықтан да
жығылған деген атаудың өзі өте керемет. Біздің мана тарихи атауларымыздың ішінде, тізімінде осы жығылған атауы да бар. Неге ол жығылған аталды? Осындай жығылған деп аталатын басқа Қазақстан өзге өңірлерінде жер су атаулар бар ма, таудың атаулары бар ма? Немесе бізбен көршілес жатқан Каспий маңындағы басқа елдерде, оғыз тілдес елдерде, басқа түрік тілдес елдерде осындай атау бар ма? Сонымен салыстырып отырып барып біз қорытынды береміз. Әрине, мына туризмде туристерді ең бірінші елең еткізетін нәрсе манағы жердің атауы жығылған. Яғни ол қандай жер, бар көргісі келеді. Сол кезде біздің манағы туристерді алып барып жүрген жетекшілеріміз соған дайын болу керек. Манағы туристерді қызықтыра білу керек. Міне, жығылған. Оның астарында мынандай-мынандай не жатыр. Мына таудың өзінің түрін қараңыз. Оның өзі нені білдіреді? Мысалы, Шерғала. Шерғаланың өзі бүкіл әлемдік не ғой, біздің бір брендіміз сияқты. Маңғыстау дегенде осы Шерғаланың суреті шыға келсе, біз бірден білеміз, бұл Маңғыстау деп. Сол сияқты жығылған. Міне, осы сияқты біздің керемет жер атауларымыз өте көп. Біз соны таныта білуіміз керек, көрсете білуіміз керек. Қызықтыра білуіміз керек. Туристер деп жатырмыз, осы өлкемізге келетін туристердің саны қазіргі таңда қалай болып жатыр? Немесе осы мезгілге қарай, қазір жаз айы, көктем айларында көбірек болып түседі ме? Иә, мысалы өткен жылы кәдімгі туристер өте көп болып жатыр деп, мына бұрын туристер баратын керемет жаңағы туристік орындарда ахуалдар дұрыс болмай жатыр, мысалы табиғи апаттар көбейіп кетіп жатыр, басқа да саяси ахуалдар болып жатыр. Қазір енді бір Құдай сақтасын, енді ең тыныш жердің бірі біздің жеріміз ғой, енді Қазақстан ең тыныш жер деп есептейміз ғой, енді тілгөзден аулақ. Сондықтан да білмеймін, қазір туристердің әсіресе Қазақстанға деген ықыластары өте керемет, күшті сияқты. Соның ішінде Маңғыстауға енді олар мынандай әдемі жер, керемет табиғатты әбден көріп-көріп мүмкін шаршаған шығар, керемет ғимараттарды көріп шаршаған шығар. Ал Маңғыстаудың жері бір жатқан жұмбақ қой, кейде қарасаңыз бір аждахалар, қатып қалған аждахалар сияқты кенеттен тіріліп кететін сияқты. Ана Маңғыстаудың этимологиясына байланысты Серікболдың айтатыны бар ғой, шынында аждаха деген сөзден шыққан жоқ па екен, осы Маңғыстау деген де ой айтады. Шынында бір Маңғыстаудың таулары, тастары, шатқалдары бір қызық, бір тылсым нәрселер сияқты, бір тылсым әлем сияқты, кенеттен бәрі оянып кететін сияқты. Міне осындай нәрселер туристерді қызықтырады деп ойлаймын. Бірақ әрине туристердің көп болғаны, танылғанымыз жақсы ғой. Енді мысалы біз мына Әзербайжанға, басқа жаққа барамыз, Түркияға барамыз, олардың мына сакралды орындарына, әулиелі жерлеріне барамыз. Олардың әулиелі орындары тек қана туристер келетін жерге айналған. Тек қана туристер келеді, қызықтайды болды. Ол өзінің манағы сакралдық сипатынан бірте-бірте ажырап бара жатыр. Ал бізде мүлде басқа ғой. Мысалы бізге әулиелі жерге бару деген сөз ол алдын ала дайындалу, манағы дәретіңді алып, тазаланып, намазыңды оқып, білетін аяттарыңды оқып, жаңағы кәдімгі сол неге түсіп өзің ниеттеніп, ниеттеніп, сенің манағы астамшылықтарың бәрін ұмытып, сен байсың ба, бағлансың ба, сен қарапайым қалыпқа түсіп, яғни нәпсіңді жойып сөйтіп барасың ғой ана жерге. Яғни кәдімгі жалаң аяқ тек Құдайдан тілеп сөйтіп баруың керек, астамшылық ойдың бәрі қалып. Ана жерге барғанда бәріміз бір төсекте ұйықтап, бір дастарханнан тамақ ішіп сөйтеміз ғой. Сол нәрсе бізді біріктіреді. Манағы сен бір кезде байсың ба, қызметкерсің ба, басқасың ба, ана жерге барғанда бәріміз бірдей адамбыз. Біздің манағы қасиетті киелі жерлеріміздің бір ерекшелігі адамды мүлде басқа әлемге түсіреді, адамның адам екендігін, өзіңнің қайдан шыққандығыңды түсіндіреді, есіңе салады. Егер біздің туристеріміз шынында көбейіп кетсе, біздің манағы қасиетті орындарымыздың киесі кетіп қалмай ма екен деп қорқам. Бір рет біз көрдік, Кентубабаға бір туристер келіп жатыр екен, біздің жаңағы нелер автобустармен алып келді, итальяндықтар екен. Сосын қастарына барып біз айттық, бұл ол енді түсініп тұрған жоқ, Кентубаба бір қызықты жер деп келіп тұр. Сосын айттық, бұл қасиетті жер. Киелі жерге келген кезде өзінің жаңағыдай салттары бар, дәстүрлері бар.
біріншіден басыңызға орамал тартуларыңыз керек, сосын жаңағы бастарыңызға бас киімдеп, сосын не бісмилла деп жаңа айтып, сондай-сондай өзің бір реті бар, сосын дұға оқылу керек бұл жерде деген кезде, олар сіз сол жаңа бісмилла деп айтатын сөзді бізге ағылшынша жазып беріңізші деп, біз жазып беріп, бәрі соткілерін жаттап, бастарына орамалдарын тартып, жаңа нелерін киіп, кәдімгі соған біздің сөзімізді ол түсініп, және соған неғыл сыйлады, біздің сенімізді сыйлап тұрды. Не, сонда мына қасиеттерге келген туристердің барлығына бір осындай бір нелер болу керек сияқты, түсіндіру жұмыстары болу керек сияқты. Аяғы қасиетті жерлеріміз аяқ асты қалмау керек сияқты. Иә, көп рахмет. Тағы да енді біздің қоңырау шалып жатырған көрермендеріміз тікелей эфирдесіз. А, тікелей эфирде оны мен бір сұрағым бар, түсінбей жүрген осы уақытқа шейін. Зерттеушілер дейміз, этнографтар дейміз. Иә. Сұрағым бар, біз Маңғыстаудың халқымыз ғой бәрімізде. А біздің Маңғыстауда Қызан дейтін елді мекен бар, Ақшымау дейтін елді мекен бар. Ал бірақ былай қарағанда Ақшымауда құдық бар, сол жерде жер халықтың шоғырланған жері сол сияқты. Сосын мына жағымызда Тұщықұдық шиір дейтін жер бар. Аты айтып тұр Тұщықұдық дейді. Ол жерде де қараған халық бар. Бірақ Тұщықұдық мына жағы шиір. Ойлағанда бір жағы қазақ шығар Тұщықұдық. Анауын қазақтың тілі емес. Ана жақта қазақтың да қазақ тілінде есептемеймін, қазан қазақша емес. Ақшымара қазақша. Ал неге біз осы уақытқа шейін Ақшымара түсінікті білеміз де қазан мен Шиыр деген елді мекеннің атын өзгерте алмаймыз. Осы жерде ол қазір барлық жерде біз өстік өндік деп жердің атын атауларын өзгерте алады. Сол жағынан сұрағыңызды түсіндім, иә? Бибайша ханым, неге көрерменнің сұрағы? Ақшымара қазан шығыдық шебір деп жатыр. Жердің атауы ол деген бір жылменен, бір ғасырмен есептелінбейді. Ол бүкіл кезең дәуір болуы мүмкін. Біз ол жер, ол атауды өзгерткен ештеме ұтпаймыз біз. Қайта ұтыламыз. Яғни біз бұл жерді бір кездерде қандай тайпалар мекендеді, кімдер болды, кімдер өтті, қандай тарих өтті. Соның барлығын біз сол атаулар арқылы біліп отырмыз. Сондықтан да біз мысалы манағы ата-бабаларымыз Маңғыстау жеті жұрт келіп, жеті жұрт кеткен деп не үшін мәтел ретінде қалдырды бізге? Яғни сол соны ұмытпа деп отыр ғой. Сол манағы ата-бабаларымыздың айтып кеткен мәтелдері, ақиқат сөздері арқылы біз манағын ұмытпауымыз керек. Ұрпақтың жадында қалып қою керек. Біз шебір мен қызанды ауыстырып жібергенде не ұтамыз біз? Әрбір деңгейін біз ол шебір мен қызанның нақты этимологиясын дәл тауып жатырған жоқпыз. Болжамдар өте көп. Бірақ оның барлығын әлде де зерттеуді қажет етеді, нақтылауды қажет етеді. Одан кейін бұл жерге келіп кеткен манағы түрлі тайпалар, ол тайпалар бізге жат емес қой. Ол біздің кейінгі қазақ деген ұлттың, қазақ деген халықтың этногенезін қалыптастыруға қатысқан тайпалар ғой. Олар бізге жат емес қой. Сондықтан да біз егер жақсы кейінен манағы топонимдер қай уақытта өзгереді? Қай уақытта өзгереді? Ол бір басқыншы келіп, сол жерді басып алып, содан кейін олар өздерінің атауларын қоя бастайды. Мысалы, Ресей империясы келген кезде біздің көптеген атауларымыз өзгеріп кетті. Себебі олар өздерінің атауларын қоя бастады. Мысалы, Александр Бай, Исан-Төбекке Александр Бай деп қойды мысалы, да? Сол сияқты Шевченко деп қойды мысалы. Иә. Ақкетік деген, біз әлі Ақкетікке аудара алмай отырмыз. Міне, сөйтіп басқыншылықпен осы жердегі халықтың, автохонды жұрттың танымына сәйкеспейтін, тілдік болмысына сәйкеспейтін атауларды қойса, оны өзгертуге болады. Онда да біз оны жаңадан атау қоюға қақымыз жоқ. Бұрыннан бар тарихи атауын қалпына келтіруіміз керек. Ал енді біз шайыр мен шебірді өзгерткенін ештеме ұтпаймыз. Шайыр мен шебір ол кәдімгі түркі тілі ол. Ол оғыз болсын, қыпшақ болсын, басқа болсын, ол қалай болғанда түркі тілі. Түркі халықтары осы жерде өмір сүрді ғой, ол бізбен туыстас қой, қандас қой. Неге біз олардан қашуымыз керек? Ал егер манағы басқыншылардың немістер келіп, ағылшындар келіп, орыстар келіп қойып кетсе, ол мүлде басқа. Ол біздің мана топы тұрпатымызды бұзады. Себебі бұл жердегі топонимдердің бәрін бесіп қойып қарасаңыз, бір қандай да бір ұғым жүйені білдіреді. Эко жүйе сияқты жүйе. Ал енді ана басқа тілдегі атаулар манағы жүйені бұзып тұр да. Сол бұзып тұрған нәрсені біз өзгерте аламыз. Бұрынғыны қалпына келтіре аламыз. Біз жер су атауын жаңадан қоюға біз онша құштар болмауымыз керек.
егер оған дейін, мысалы шайыр деген атаудың, оған дейін ескі кезеңдегі бір атауы бар екендігін сіз тауып дәлелдеп тұрсаңыз, онда соны қалпына келтіруге болады. Ал шайырды алып тастап, қазіргі заманауи басқа ат қоям деген ол қиянат болады. Шынын айтқанда ол тарихқа, біздің Маңғыстаудың бүкіл этно болмысына қиянат болады. Сондықтан енді бұл пікірді енді мен қолдамас едім. Иә, енді көріп отырған барша біздің көрермендеріміз өздерінің көкейінде жүрген сұрақты сіздерден сұрап біліп жатыр, иә? Әрине, дұрыс ол, рахмет. Осы ретте енді Асан мырза, әркім өзінің көкейінде пісіп өзімен-өзі жүре бермей, ортаға салған жақсы да. Сол кезде біз бір-бірімізбен пікірлесеміз, бір-бірімізді пікірімізді білеміз, ой түседі, иә. Жаңа сіздің айтқаныңыздан шынында маған да керемет ой түсіп жатыр, иә. Анау тұшығыдық, кәдімгі қазақша тұшығыдық деп аталып тұр. Мынау шынында неге мына тұшығыдықтың ескі атауы өзгергенде, мыналар неге өзгермей қалған? Неге кейінге келген қазақтар, адайлар неге баяғы атауды сөгенде қалдырды? Оған қандай себеп болды деп мен де ойлана бастап жатырмын да. Енді мен осының ғылыми нәтижесін іздеймін. Неге ол бұлай болды? Соны дәлелдеуге тұрсам, менің ізденісіме сіз тың жол ашып беріп жатырсыз. Сол үшін сізге рахмет. Бірақ енді өзгертіп жіберейік дегеніңіз, енді мен оған келіспеймін. Иә, енді Бибайша ханым осы эфир барысында таңбалар туралы, ру тайпалық таңбаларды, жер су аттарының барлығын әңгімелесіп жатырмыз. Асат мырза, осы алдағы уақытта бізде қандай жоспарлар бар? Осы студенттерімізбен жұмыс, немесе осы оқытушыларымызбен қандай да бір өткел жатырған жоспарларды айта өтсек? Тағыда қандай курсиялар бар дейді. 23 жылдан жаңағы айтып шыққандай, тек қана мұғалімдермен емес, сонымен қатар студенттермен де жұмыс жасаудамыз. Енді оқу бізде қалай жартыжылдыққа бөлінеді ғой. Әр жартыжылдықта біздің 1000 студент курсера курстардан өтуде. 3000 студентіміз өтті. Қазіргі уақытта жазда 500 студент, одан кейін ай сайынға тағы 500 студенттен сол арнайы өздеріне керекті курстарын өтуге жоспар құрып отырмыз. Егер студент мынандай курс өтем, қалай өтем деген сұрақтар пайда болса, студенттердің әр студенттің деканаты бар, соған бар сұрақ қоюға болады. Тек қана бір курс емес, сонымен қатар жаңағы айтып отқандай 12 мың курс тегін өте алады. 12 мың курс сондай арнайы мүмкіндік беріп отыр да бізде, бізге жаңағы министріміз Саясат мырза. Және ол кредит болып есептелінеді ғой. Толық кіріп кетсе. Дипломдарына жазылады, иә. Ертең өтілген сабақ болып есептелінеді. Болмаса, мысалы, пәніміз, мысалы, математика пән дейік. Пән бізде бөлінеді. Зертхана сабақтары дейік, практикалық сабақ, тәжірибе сабақтары, дәріс сабақтары. Солардың, мысалы, бір пәннің кейбір сабақтарын, мысалы, дәріс сабақтарын жауып тастауға болады сол курсерлер сертификат арқылы. Бұл студенттерге мүмкіндік қой. Қазір кезде, мысалы, біз баяғы дәстүрлі неміз ғой енді. Біз дәстүрлі тек аудиторияда тұрып, бетпе-бет отырып, студенттермен дәрісімізді оқып, сөйтіп кетеміз. Соны біз ыңғайлы көреміз. Шын мәнісінде қазіргі жастардың енді ол әлемдік деңгейге шықты. Қазір жастар бүкіл ел жұртты көріп жатыр. Басқа оқудың, білім алудың басқа да жолдарын бар екендігін көрді. Сондықтан енді олар кейде қанағаттанбауы мүмкін. Үнемі тек қана таңертең кешке дейін аудиторияда отырып тыңдау, мысалы, студенттер жалықтырып кетуі мүмкін. Олар басқа бір жолдар іздеуі мүмкін. Міне осындай жағдайда бұл курсералар оларға үлкен мүмкіндік. Уақытын жібермейді. Кез келген уақытта, өзінің қолы тиген уақытта ашып жібереді де, тыңдайды, тапсырмаларын орындайды, жауап қояды. Келесі күні қайтадан ашып, қайтадан жалғастырады де. Сабаққа келмей қалдың, жаңағы жоқ деген қоям, құлатам деген әңгіме оларға жүрмейді, мысалы. Кез келген уақытта өзің қалаған уақытында, ол тіпті асханада отырып, өзің жатақханасында отырып, демалыс орнында жүріп, сосын біздің неде ғимаратта көп жағдай жасалған ғой студенттерге. Қазір өзінде мұғалім бала сабаққа қатысалмай қалса, бүкіл мұғалімнің материалдары оқу жүйесінде сақталады. Ол жоқ курсер емес, өзіміздің жүйемізді айтып отырмыз. Канвас деген жүйесі бар. Қазір енді студенттерімізге біршама мүмкіндіктер жасалып тұр. Өте көп мүмкіндіктер бар. Енді эфир барысында өздеріңізбен осы жаңа айтқандай тарихи жерлер, тарихи ескерткіштер, жер асты барлығын осы әңгіме барысында талқыладық. Келгендеріңізге
Біріншіден студиямызға арнайы келгендеріңізге үлкен рахметімізді білдіреміз. Жұмыста табысты болыңыздар. Жаңа айтқандай білімді арттарыңыздан ерген студенттер, жеткіншектеріміз көп болсын. Құрметті телекөрермен, осымен бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Келесі кездескенше қош аман, сау болыңыздар.